Кетеден шыққан атақты сал Омар Шораяқ кешегі қара сақал Ерімбетке қарсы шығып, Кете Жүсіп екеуі шежіремізді бұзған қара сақал Ерімбетке қарсы шыққан осы кісілер. Міне, 1878-1924-те қайтқан. Мынау кесенесі Қызылорда облысында. Лұқпандай мың жас әркім жасай алмас, жаратқан бұйырғаннан ешкім қалмас. Дүниенің төрт бұрышын ұстағанмен, дем бітсе кесер басты ажал алмас дейді Омар атам. Қара сақал Ерімбетпен айтысқан кісі мынау. Білгенге білім байлық, бағасы артық, салмағы сан жетпейтін қорғасындай. Үйренсең өнер білім өшпес мұра, таусылмас тау кенінің қордасындай дейді. Қара өлең кеудесінен борап аққан бабамыз Кете Омар Шораяқтан, Сыр елінің шайыры Алаш білген, ұрпағының ісіне қанағаттан, белгі қойшы Бесен әулеті Серік ақын дейді. Байсар бабам Бұрқа, Кете Қарабазар, Бесен Шораяқтың Омары. Міне атамыз. Кетеден шыққан атақты кісілер. Мынау кесенесі. Міне. Қара сақал Ерімбетке қарсы шыққан міне, әлімдерге. Кете бекеден таратып, әлім қылып, тегімізді қатынан таратып, қара сақал Ерімбетке шыққан осы кісілер міне. Бабаларымыз. Бұның архивте хаты бар. Ал әкел, сүгіріп кетсең. Жазған мынау жігіттер. Әкел аға. Мен де көрсетемін.